Селям алейкум, достлар! Ана тілім өзіні мерақлы екіметлі әдебиятымызның өгренмеге девам етеміз. Балалар, бүгінге дәрсіміздің мевзусы сөзінің асыл ве көчме манасы. Эрнест Тон Томсының күшкене вақшы елерінің қысым әсерінің әсас фікірі табиатның тасверлеп левхалары. Дәрсіміздің эпиграфы. «Эр шей сөзнен әр шей сөзінен Сөз эр шейінің күзгісі үлкен ремзи бұрнаш. Өңке дерсімізде сөзінің асыл, векочме, манасы ақында ұғырене жекіміз. Дерсімізде құланыла жақ сөзлерге диқат етеміз. Лексик мана, бір маналы ве маналы сөзлер, грамматик мана, Кешкен дерсте біз сөзінің лексик манасы ве бір маналы чоқ маналы сөзлерінен таныш олдық. Бүгін біз бұл мевзіні өгіренмеге девам ете жетіміз. Лексикология болығының танышуынен девам етеміз. Келіңіз біраз білгілерімізіні пектейік. Неге біз сөзінің лексик манасы дейміз? Әлбетте, сөз белі бір маналар ташығанына көре танылыр. Сөзінің не мана ташығана оның лексик манасыны тешкілеті. Насыл сөзлерге бір маналы сөзлер дейлер бір мананы ташыған сөзлерге бір маналы сөзлер дейлер. Я насыл сөзлерге чоқ маналы сөзлер дейміз. Бір қач мананы ташыған сөзлерге чоқ маналы сөзлер дейлер. Чоқ маналы сөзлерінің асыл біде көчме манасы ола. Асыл манасы сөзінің доғырыдан доғыры манасыны білдіре. Көчме манайсы оның аттен түш құсысиетіні білдіре. О, аляқа вастасынен пейда олып, нұтуқта құланылған манасыны дайын әте. Луғаттау асыл маналардан сон мақсус көчме сөзі біле білдіріле. Меселі, аңлатмақ сөзіні алайық. Бірінші, доғыр манасы тариф етмек. Бөлі жүмледі оны рас кетірмек Ожа невзуны яқшы аңлата. Екінші манасы, лингвистик, білдірмек. Сөз бір қач мана аңлата. Демек, сөзінің бір қач манасы бар. Ақыл қоймақ. Қарбаба мұңа әршейіні аңлатты. Яңи, үшінші көчме манасы, ақыл қоймақ манасыны қашы. Келмек сөзіне бақайық. Бір ерге бармақ, кетмек. Меселі, кім келді? Көчме манадайсы, әштілмек. Узақтан сеслер келе дейміз. Ученгі манасы да көчме башланмақ манада келе. Меселі, бар келді. Бүгін әсе біз сізлер мен кечкене вақшилер икайысыны оқымаға девам етекіміз. Бүгін біз оның үчінгі қысмыны таныш жақмыз? Балалар, келіңіз башта икайыды рас келген яңы сөзлер мен Күн доғыш қанмақ, қарағач, қолабалескер, қожаман, балабандан балабан құлүбе сапсамыр сырттан талдасында тена ер, терк етмемек, tыnышh shunda esa ikoyani uchinchi qismini diqqat етеміз. янның не балтасы де лескері бар еді. Ләкин әпсі бір о өзіне бір чадыр құрмаға кірішті. Бұның үшін башты бір әр тарафтан сық птақларнен қапалы тена бір ер тапты. Кімден не үшін сақланмақ кереклігіні о өзі де бөлмей, ләкен китапларда дефалар жа оқуған еді ке, ақиқи избасарлар өз күлбелеріні ябанжы көзден четте бір ерде құра тұрғанлар. О, қолаба лескеріні ұрмақ кенарында чүкір қазмаға башылады. Ян, екі бош күні девамында бойына еді еніне 4 фут олған бір чүкір қазат білді. Чадырның іште бұй ерде құрмаға істеді. Ләкен, әлінде анчақ долаба балта ола тұрып, қарарнен 30 дане терек далындан насыл чадыр құрарсын? Әр алда, Ян башқа бір құрал қыдырмақ фікірінде дегіл әді. Хұндыларының алетлері Янның алетлерінден чоқ яқшы олмаса керек, деген фікір оңа дестек берді. Ян көліпе құрмаға ярай жақ материал жимаға башлады. Оның еріне башқалары олса, бесе белі башта бір әң зару шейлеріні топлар әділер. Ама о, өз чадырыны азыр алда көрмекіні пек тілексігені үчін құчқорны қазып бітіргеніңен бірден күлібенің диварларын көтермеге күрішті. Диварларда бірі-біріне бензер еке ағач біле жоқ. Оларның бірісі пек ұзын, дегері қысқа жаң да бірісі эгрі қиыш дағы бірлері бұз бутун жүрген я кесіме қолай еді де? тезден ян кене мәлземе қыдырмаға мечбұр олды чөнке чевре материал артық қалмаған еді о шиерчиктен ярым милі қадар авлақты бір талай ағач обасы көргенін қатырлады. бойлеже бір қач базар күнлері Шу ағачыларыны ташымақ нен кечті. Ағачыларының доқызыны дивар үчі үшлетті. Учданесіне ісе, чаты ясамақ үчін қалдырды. Чаты ағачылардан бұры-біріне тен месафеде қойып, ұстылеріні птақларынен ұртті. Оның да өзеріне қарағач қабуғы түшеді. Сонра балчық кетіріп, бүтін дамны яқшы жасылады. Таптады, кенарларыны дегізледі. Күлібенің дам терек птақлары арасында көзге чарпмамасы үшін оның үстіне ешіл тоқты тұқты. Нияет, неге афталық ісрарлы емектен соң оның орман өві әнді асыр еді. Әндейсе, әсерінің мүндереже сұстынды біраз чалышайық. Оғлан чады құрмақны неден башлады? Әлбетті о, қолаба лескерінен ұрмақ кенарында чүқұр қазмаға башлады. Ян әке бош күні девамында бойына еді, әніні 4 фут олған бұр балапан чүқұр қаза білді. Чадырны іште шу ерде құрмаға істеді. Ян құрыжылықта ішлеткен ағачылар насыл еді? Әлбетті, оларның бірісі пек ұзын еді, дегересе қысқача, да бірісі әгірі, құйеш, да бірісі бұз бұтын чүруген, яда оларны кесмек қолай еді де, оның үшін оларыны топлаған еді. Да бір талай ағашыны оғының қайдан алып келді? О, жерчіктен ярын миля қадар авлақтан алып келек. Бала чадырны дамыны насыл құрды? Бүтін дамыны яқшы жүрді жа жатчысылады, таптады. Кенарларыны тегісіледі. Күлібенің дамы терек птақлары арасында көзге чарпынмасы үшін, оны ұстыне ешіл япрақлар тұқты. Балар, янына насыл тарефлемек мүмкін. Сіздің декатыңызға ұч вариант жевап беріле. Біріншісі, ян яң, яңызлықны севген бала. Екіншісі, ян чалышмаға севген оғлан. Үшіншісі, ян табиатны севген, де хиндулар кебі орманда яшамаға азыр олған бала. Әбетті, ян табиатны севген, хиндулар кебі орманда яшамаға азыр олған бір бала оларақ бізіні көрдігі. Икайының мевзусына аңге жүмледі доғыры тарифле білер. Біріншісі, бұ икайы орман шарайетінде чадыр құруф ақындадыр. Бұ икайы азатлық, сербеслік, вемустақылық, мерсулетлік, сүрілік ақындадыр. Ве бұ икайыды әтрафтаке табиатының күзелік ақында. Әлбетте, бұй кәйе мұстақыллік, сербестілік, месулиетілік ве жесүрлік ақындадыр. Ендесе, ана тілден кечкен мөзімізіні пектінек үшін бір қач вазифе бечерек. Берілген сөз бірікмелеріні татлы, тұтма сөзлеріні доғры манада, яда көчме манада құланылғанына белгілейік. Меселі, татлы алма Татлы үзім, татлы өмір, татлы сөз, татлы армуд, татлы түш көрмек. Бұ сөзлерді татлы сөзі доғыр манада боле сөзбірікмелерде рас келді. Татлы алма, татлы үзім, татлы армуд. Қалғанлары есе көшмей манада. Татлы умер татлы сөз, татлы түш көрмек. Невбеттекі сөз тұтмақ. Қолында тұтмақ, лафқа тұтмақ, балық тұтмақ, ақлында тұтмақ ве көзде тұтмақ. Әлбетті, доғыры манада қоланылған сөз мұнда қолында тұтмақ, балық тұтмақ. Көшме маңада есе лавқа тұтмақ, ақылында тұтмақ, көзде тұтмақ. Доғыры маңада құланылған сөз бірікмелеріні тапыныз. Олардың жүмлелер тізіңіз. Меселі, ағыр чанта, алтын юзүк, ұзын еол, ұзын өмір, ағыр күмлер, Алтын көз. Ағыр вазифе. Әлбетті, доғыр манада бойлы жүмле тізмек мүмкін. Алеме ағыр чантасына ерге қойды. Анам татама алтын юзүк етті. Ақнечітке ұзуң елдан кеттік. Балалар, Бүгін біз чоқ маналы сөзлерінің асыл ве көчме манасы ле таныш олдық. Сөзлерінің чешіт маналарда қолынмаға тұрышыңыз. Нұтқыңыз да зенгін ве мерақылы олыр. Туған тіліңізні обренмеге девам етіңіз. Сөз байлығыңызны зенгілештіріңіз. Мерақылы әдебиатымызны, четел әдебиатында тержемелеріні оқымаға тұрышыңыз. Келечек дерсенімізде көрішмек ниеті елі сағылық нен қалыңыз. Дикатыңыз үшін чоқ сағылыңыз. Көрішкен жедослар.